сондай ақ талдықорғанда велоспорттан жас өспірімдер арасындағы қазақстан республикасының чемпионаты басталды Көпкіндік күндік бәсекенің ашылу салтанаты даңқты велоспортшы андрей кивелевтың ескерткішінің алдында өтті бұл дода көптеген саңлақтардың тәжірибе жетілдіріп біліктілігін арттыруға мүмкіндік берген мәселен әлем чемпионы евгений федоров азия ойындарының жеңімпазы алексей люценко бозбала шағында осы жарысқа қатысып шеберлігін шыңдаған еді бұл жолғы сайысқа еліміздің 12 екі өңірінен екі жүзге жуық велошабандоз келген 2008. 2009 жылғы ұлдар мен қыздар жекелей және топтық сында әртүрлі шақырымды бағындырат, ең ұзақ меже алп, алпыс шақырым олар талдықорғаннан шығып ескелді және көксу аудандарының таулы қыратты қаптарынан жүріп өтіп бақтарын сынайды жарыс апта аяғына дейін жалғасады эта гонка проводится не впервые бұл сайыс бірінші рет өтіп тұрған жоқ дәстүрлі шара талай жас осы додадан тәжірибе жинап азиялық әлемдік деңгейдегі сайыстарда топ жарған міне бүгін андрей кивелевтың үйінің жанында ескерткіштің алдында ашылу салтанаты өтіп жатыр бұл бекер емес андрей еліміздің велоспортына жаңа леп әкелген Дамуна үлкен үлес қосқан мықты велошабандоз жиырма бірінші қыркүйек оның туған күні дәл сол күні біз жарысты қортындылап жеңімпаздарды марапаттайтын боламыз бұл мұндағы жастар үшін үлкен мүмкіндік сол үшін ұйымдастырушыларға рахмет айтамын